Сәлем достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Набат және анам. Сәлем достар. Және Насихат. Сәлем. Достар, бүгінгі біздің видеомыз астана қандай Насихаттың сумкасына обзор. Насихаттың сумкасының ішінде не бар екенін бірге көрейік. Ал ендеше достар, бастайық. Тоқтай тұр, кім Насихат бір киініп келсінші сен. Мынаны не ма? Нем ба? Мектеп неме еді? Неме ана кітаптарың ба ана ішінде? Иә. Барып сен әдемі киініп шашыңды алып келсең, сосын бастаймын, иә? Қандай киім? Білмеймін, бір көйлек па, бір кішкене мынандай жеңі бар бірдеңе киіп келсең, өзің қарап, өзіңе қандай ұнайды соны киіп келмек па? Есік жаба тұршы, аналар дауысымызды естіп қоймасын. Мына есік. Мына біздің есікті. Аха, сөйтіп киініп келе бер, иә? Достар, бұл Насихатқа пранк. Қайда ана шоколадтар? Қақта еді? Ана сана әкейін ба? Иә. Әкел болды. Қайтадан ашпай берді, иә? Достар, мен ана ішіне. Ана ішіне. Осына. Сосын мына тиындарды салып қоямын. Ол көрмейтіндей болу керек қой. Әке, мына ішіне салып қояйын. Ол аңтан. Не көрсетем, сумкамда тек кітаптар ғана ғой, не көрсетем. Енді ішінде кітаптар ғана. Келіп келді ба? О, күшті киіп кетті, тай баратындай. Күшті өлең киіп кетті. Кел. Ал достар, біз қазір сіздерге Насихаттың сумкасына не бар екенін көрсетеміз. Бірге көреміз не бар екенін, Насихаттың сумкасында. Насихат киініп келді деді, киініп келді. Ал Насихат, бастаймыз. Мына жерде не бар? Мына жерде не бар? Мынандай не? Карандаш бар. Карандаш. Карандаш, иә? Иә. Мынандай скотчталған, мынау фольга. Телефонды мынандай былай, телефонды былай былай қарайды. Обложка жасайды. Өз жасап алған. Сосын мынандай шаригі бар. Қыз. Анау Фея Винкстің Блум деген. Сондай қыз. Блум деген қыз екен. Класстасын берді. Мынаны өзім салдым. Ол кім? Кәусар. Кәусардың суретін салғансың ба? Күшті салсын. Кәусар Насихат дейді. Подружкасы ғой, класстасы. Сосын мынандай блокноты бар. Оның ішінде өзінің расписаниясын жазып қойған. Мына жері уже бітті. Ой, молодец. Мына жерінде прозрачный жерінде осындай сурет салып қойыпты. Сосын не бар? Мынандай не? Легкий пластилин. Легкий пластилин. Жұмсақ пластилин ғой. Иә. Қайтсам мен сала берейін, сен көрсете бер. Не бар екенін. Сосын мынандай гүл сурет салыпты. Тағы да мынандай қыз бар. Артында мынандай бар. Көздің суретін салған. Көз, көйлектің суретін салған. Әдемі салыпсың. Ішінде ештеңе жоқ. Қай кезде саласыңдар? Мектепте ма? Иә. Нені, не қылып қойдым мен? Жұмсақ пластилин ғой. Мен аяқ салайын дегенмін оны. Сурет тығып тұрады оның. Ешкім көрмесін деп. Апай көрмесін деп. Апай көрсе не болады? Ұрсар ма не? Апай ұрса деген. Қайсыған ұрсады? Сурет салғанға ма? Жоқ, мынаған. Пластилин деген сол ма? Мынаны салып қоймайсың ба енді? Сурет жауып тұрады екен. Вот. Ойбай, сен де салатын жерге тықтың. Ашып тұрған жерге қойып апай қойып. Мына ішін салып қоймайсың. Ал енді достар, мына жерге обзор. Пакеті бар. На всякий случай дейсің деп. Бірдеңе жейді ғой, сатып алып, сосын содан қалған. Міне, қайшы. Қайшысы бар. Мен қайшыны алып тұрмын. Нет. Клей. Я клей. Ұмытып қалдым. Клейі бар. Мынандай не жасап алғам. Бұны мен салған достар, мынаны айтпақшы, мен әжем екеуміз сурет салған кездегі мынау суретім менің смайликтер саламыз деген. Иә. Сонымен жабыстырып қиып, сосын скотчпен жабыстырып алған. Ішетін ғой, сок. Ішетін, сок. Бабл ти ғой. Міне, не, сызғыш. Екі түрлі сызғыш осындай. Біреуі ұзын, біреуі осындай үшбұрышты. Бас. Болды. Ей, тағы да бар, тағы да. Ручкасы бар. Ручкалар болған. Біреуі солақайларға арналған. Біреуі солақайларға арналған. Ақнесхат сол қолмен жазады, сондықтан да мен осындай өшіргіш ручка алғанмын еще. Өшіргіш, иә, аттар өшіреді, иә? Иә. Және достар, осындай брелок, түйе. Міне осындай. Сосын осындай қағаз. Черный қағаз ғой, мына жерінде сурет бар екен. Мындай. Өзім салғанмын. Дубай дейді ғой мына жерде. Дубай. Дубай деп жазып қойыпты ғой. Дубайға барам деп сап қойған ғой. Арымдап. Стикер. Иә, стикер осындай. Жабыстырып қоятын. Сары. Осыған бір неден осыған қалған ба? Жоқ, тағы бар. Әлі бар. Енді сосын достар, мына жерде. Мына жерде прозрачный ештеңе жоқ екен. Тапсырма орындап қойдың ба? Иә. Кітаптарында көрсет, қандай сабақтар болады. Ойбай, ойбай. Жоқ, кітаптарында көрсет. Сосын достар, кітаптары. Кітаптары бар. Цифрлық сауаттылық. Понедельник күні болатын кітап, сабақтар. Дүйсенбі күнінің сабақтары. Орыс тілі. Потом қазақ тілі. Үй тапсырма орындап қойды ғой, иә? Иә. Кеше аз күні орындасам. Кешегі? Кеше орындап. Жұма күні орындап тастаған. Математика еще. Бүгін сенбі. Біз бұл видеоны сенбі күні түсіріп отырмыз. Сосын пеналы. Мынандай. Не Ол не? Білмеймін. Шоколад қой, шоколад, шоколад. Не? Вот. Тиындары бар. Бізге де бірден алып берсейші. Бір теңгеге кетсең ғой. Бір теңгеліктер де бар, 2-3 теңгеліктер де бар. Мә, пенал деген байып жатыр ғой. Сен ақшаларды соған салып қоясың ба не? Мен білмеймін. Кім салып қойған? Мен білмеймін. Қаяқтан түсіп кеткен? Қанша теңге? Өсім. Қанша теңге? Қазір санап көреміз, достар. Санап көр, қанша теңге бар екен? Мә. 200. Мә, 200. 200. 400 теңге. Мә, мә, 200 теңге. 500, 600, 700, 4, 2, 3, 4, 800, 850, 670, 80, 95. Мә, бір. Сонда? 891 теңгесі бар. 891. 891? Аха. Өзіме. Мен оған сіздерге, достар, осы ішінде, пеналдың ішінде не бар екенін көрсетейін. Ну, как бы барлық школьниктарда осындай ұштағыш, кейбіреулер даже просто андай ручка, сосын карандашпен келеді. Сосын ручка, запасной тағы ручкалар. Міне осындай. Ішінде записка ма, не жүр? Не жүр мына жерде? Ну, не? Отправляю тебе, Эльдина, свою любовь, дейді. Подружкаң ба? Иә. Иә. Осылай жасап қойыпты. Подружкалары күшті. Қалай бұзылып подружкаларына. Сосын, достар, өшіргіш. Одан кейін осындай қызыл паста. Ручка қызыл. Ручка. Мен сенен сұрап алғам. Ручка. А, иә, бәсе қайдан жүрді қой. Сосын, достар, әртүрлі түсті қарандаштар. Сосын осындай модный пеналы. Модный. Модный. А, достар, мен сізге бір нәрсе көрсетіп келейін. Кетейінші. Мына жасайын. Мынандай тағы да бір нәрсе бар. Брелок. Брелок. Сумканы. Мен жақынан көрсетіп жіберейін. Брелок. Брелок. Достар, осындай брелок. Мына жерде не бар? Ағаш, сосын күн бар. Пальма. Иә, пальма. Дұрыстап көрсете алмайсыз. Везение болды, везение. Везение. Мама, бағана ке ол тозынан ғой. Не, түсіп қалған ғой. Және, достар, мына жерде, Не деген мына жерде осындай кітаптар, ой, дәптерлер, кітаптар дедім. Черновик па? Мынау көркем жазу дәптері дейді. Ой, апайлар, оқуды көп береді ғой тапсырма. Осындай клей торгус сияқты қойған. Көп жазыпсың уже. Көркем жазу дәптері. Мен сызып бергенмін, так что деп. Мен сызамын. Математика и запасной дәптерлер. Математики. Новый дәптерлер. Иә. Сосын, достар, черновик. Черновик. Достар, мен сізге бір нәрсе көрсетіп кетейін. Күнделік сияқты ғой, черновик. Вау, достар, қараңыздар. Осындай суреттер салған мен. Осы уақытында осындай суреттер салған. Прямой эфирде осыны салып отырып едім ғой. Иә. Кім, достар, прямой эфирді көрді, астына жазып кетіңіздер. Сосын мына жерін көрсетіп қойшы, мына жер әдемі ғой. Мына жақта не былай ашылады, былай ашылады. Жасаған ғой өзім. Қазірші? Мен дейді. Мен. Нехатоз мен. Мен. Қ. Эльдина. Мен. Бұл жерде черновик өтейін уже. Мен. А. К. Былай былай ашылады. Білмеймін, әйтеуір өзінің фантазиясы ғой. Бірдеңе, бірдеңе. Және мына артын көрсетіп жіберсеңізші. Бар еще. Мынаны өзім салған мынау қолды. Қатты көрінбейді екен камераға алыстан. Мә. Мен, достар, мынаны өзі салған. Мынаны. Ал мынау кітаптағы наклейкалар. Мұрат, білесің ба? Прямой эфирді басталайын деген сен мынаны салайын деп жатыр едің ғой. Иә, достар, мен мынаны салғам. Прямой эфир басталайын деп жатқан кезде. Міне осындай лапа. Мына сосын тағы бірден салайын деген, бірақ ұмытып қалдым не салатынымды. Бас төрт бұрышты. Иә, достар, осындай суреттер салыпты тағы. Қараңыздар, мынау реалистичный болған ғой. Фантазиямыз. Фантазиясы ғой. Бәрінен бір үшін алар күшті өтіп кетті ғой, иә? Иә. Иә, достар, осындай суреттер бар. Білмей қалдым ба? Қашан келді деп. Қандай неде болды ойда, Найсхат? Қалай, ұнады ма мындайлар? Иә. Ұнады ма? Ол Найсхатта пранк болған. Нечестно ғой! Честно? Нечестно! Күшті пранк емес қой мә? Зато мынаны мен алып аламын, сендерге бермеймін. Мынаны аласың. Мыналарды да бермеймін. Мәссаған. Барлығын алып Алты шоколады. Бәрін жеймін. Бай, насихат, иә. 200 теңге. Пример. Болды ма осымен? Иә, бітті. Бітті ма? Точно ма? Иә. Басқа нәрсе жоқ па көрсететін? Болды ма? Иә. Ал, достар, сіздердің сұрауларыңыз бойынша бұл насихатқа пранк жасаңыздаршы деп айтқан едіңіздер. Бір подписчигіміз, иә, прямой эфирде айтқан бір подписчигіміз. Сол осы насихатқа пранк, осындай пранк жасадық. Кімге ұнады, комментарий жазып кетіңіздер. Енді кімге пранк жасайық, комментарий жазып кетіңіздер. Теперь мен Науатқа пранк жасаймын точно. Айтпай жасау керек. Көреміз әлі, кім кімге пранк жасайды. Иә, давай, енді не істейміз, енді қоштасамыз ба? Иә. Ал енді, достар, келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар.